Бүгінгі біздің тақырыбымыз кеңестік Қазақстанның тарихи бастаулары, ақпан және қазан төңкерістері жылдарындағы Қазақстан деп аталады. Жоспар. Бірінші сұрақ. 1917 жылғы ақпан революциясы тұсындағы Қазақстан. Екінші сұрақ. Қазақстанда кеңестік биліктің орнауы. Үшінші сұрақ. Қазақстан азамат соғысы жылдарында 1918-1920 жылдарды қамтиды. 1917 жылы ақпанда Ресейде буржуазиялық демократиялық революция болып, монархия құлатылды. Майдан штабы жанындағы қырғыз бөлімінің басшысы Алихан Бөкейханов Ресей халықтары үшін туысқандық теңдік күні туды. Жаңа үкіметті қолдау үшін қазақтардың бірігуі керек деген үндеу жолдады. 1917 жылы наурыз-сәуір айларында жұмысшы және солдат депутаттарының кеңестері құрыла бастады. Кеңестерменен бірге уақытша үкімет органдары жұмыс істеді. Қазақстанда да қос үкімет орнады. Орал, Верный, Ақмола, Әулиеата, Семейде қырғыз-қазақ ұлттық комитеттері құрылды. 1917 жылы ақпан төңкерісінің маңызы. Патша үкіметінің отарлық саясатын тежеді. Ұлт саясатына бостандықты, халықтардың теңдігін қолдайтындығын мәлімдеді. 1914 жылда басталған дүниежүзілік соғыстың салдарынан Ресей империясы үлкен дағдарысқа ұшырады. Атап айтсақ, біріншіден экономикалық, екіншіден саяси дағдарыс, үшіншіден соғыстың салдарынан теміржол қатынасы бұзылды. Ауыл шаруашылығы күйреді. Халықтың әлеуметтік жағдайы қатты күйзеліске түсті. Ресей империясының барлық саяси жүйесіне тән дағдарыстың салдары болып табылатын 1917 жылғы ақпан революциясының нәтижесінде патша үкіметі құлатылды. Ол Ресей халықтарының, оның алдыңғы қатарлы күштерінің патша билігіне, крепостниктік құрылысқа және отарлық езгіге қарсы көп жылдық күресінің жеңісімен аяқталды. 1917 жылғы 27 ақпанда жаңаша жыл санау бойынша 12 наурызда Ресей империясында патша үкіметін құлатып, елде буржуазиялық демократиялық республика орнатқан төңкеріс болды. Алайда ақпан революциясының жеңісі қоғамдық өмірдің барлық мәселелерін шеше алған жоқ. Мысалы, соғыс, жер мәселелерін. Ақпан революциясы монархияны құлатқанмен жер-жердегі ескі басқару аппараттарын түбегейлі жоя алмады. Бір 1917 жыл патшалық Ресейдің шаңырағы шайқалған кезең болды. Әлемдік құрлықтың 6-дан 1 бөлігін бауырына басып тұрған монархиялық билікті орыс буржуазиясы 27 ақпанда төңкеріс жасап, тақтан тайдырды. Елде Керенский бастаған уақытша үкімет орнады. Осы кезеңде қазақ зиялылары ұтымды пайдалануға тырысты. Ресей демократиялық партиясының жанынан қазақ ұйымы құрылды. Бірақ кадет партиясының ұстанымы қазақ азаматтарының көңілінен шыққан жоқ. Ұйым төрағасы Алихан Бөкейханның өзі бас болып, ресейлік партияның ісін қатты сынады. Уақытша үкіметке қарайтын осы ұйымның жұмысымен жүріп те, алаш ардақтылары өз идеяларын насихаттады. Уақытша үкіметтің саясаты, меншік туралы ұстанымдары қазақтарға сай келмейтін айтылды. Кейін Алихан осы жайларға орай мақала жазды. Оның кадет партиясының жұмысына риза болмаудағы ең басты себебі жер мәселесі. Кадет партиясы жер адамға меншікті болып берілсе жөндейді. Біздің қазақ жерді меншікті қылып алса, башқұртша көрші мұжыққа сатып, біраз жылда сытырылып қалады. Кадет партиясы ұлт автономиясына қарсы. Біз алаш ұранды жұрт жиналып, ұлт автономиясын тікпек болдық. Мен содан соң қазаққа алаш партиясын ашуға кірістім. Мен мұны июльдегі жалпы қазақ съезінде айтқан едім. Алихан Бөкейхан. Қазақ газеті 1917 жыл 23 желтоқсан.
Әлихан Бөкейхан айтып отырған 1917 жылдың 21 мен 26 шілдесі аралығында өткен бірінші жалпы қазақ съезі. Көктем мезгілінде қазақ комитеттерін құрып, Орынбор, Орал, Семей, Омбы тағы басқа қалаларында облыстық құрылтай өткізген қайраткерлер жазда жалпы қазақтық жиында бірігіп еді. Дәл сол жиында Алаш атты партия құрылып, қазақ үшін аса маңызды 14 мәселе қаралды. Олардың ішінде мемлекеттік билеу түрі, қазақ облыстарындағы автономия, жер мәселесі, оқу мәселесі дегендей бастыларын атап өткен жөн. Сол жылдың қараша айында алғашқы қазақ партиясының жарғысы мен ұстанымы жарияланды. Әлихан Нұрмұхаметұлы Бөкейхан 1866 жылдың 5 наурызында Семей облысының Қарқаралы уезінде дүниеге келген. 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың басындағы қазақ зиялыларының қатарындағы аса ерекше тұлға. Көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері, ұлт азаттық және алаш қозғалысының жетекшісі, Алашорда автономиялы үкіметінің төрағасы, публицист, ғалым, аудармашы. Ресейдегі ақпан революциясынан кейін қазақ жерінде қос үкімет орнады. Соның бірі уақытша буржуазиялық үкімет, екіншісі Қазақстандағы алғашқы кеңестер. Қазақстанда алғашқы кеңестер 1917 жылы наурызда пайда бола бастады. Кеңестердің көпшілігі алғашқы кезде эсерлер мен меньшевиктердің ұсақ буржуазиялық партия өкілдерінен бастады. 1917 жылдың наурыз-сәуір айларында Қазақстанда 25-тен астам кеңестер құрылды. Соның ішінде 8 жұмысшы, 9 шаруа, 7 солдат депутаттарының кеңестері жұмыс істеген. Кеңестердің құрамына орыстар, қазақтар, украиндар, татарлар, ұйғырлар, өзбектер және тағы басқа ұлт өкілдері енді. Ақпан революциясын қазақ қоғамы зор қуанышпен қарсы алды. Қазақ газеті 9 наурыздағы санында былай деп жар салған болатынды: киіз туырлықты қазақтың оң жағынан ай, сол жағынан күн туды. Жақсылық, қуаныш тек орыстікі емес, отаны Ресей болған жұрттың бәріне тегіс жақсылық, бәріне тегіс қуаныш деген болатынды. Орал қазақтарының бірінші съезі 1917 жылы 19 сәуірде түскі сағат 12-де басталып, оған қазақ жерінің әр аймағынан, осы өңірдегі ауыл, болыстардан, уездерден 800-ден астам делегат қатысты. Ол кезде бұл жерде ағаштан тұрғызылған киіз үй болған. Адамдар ішке сыймай жерде, сыртта, жан жақта тұрып бір-бірімен болып атқан жағдайды бөлісіп отырған. Жаһанша Досмұхамедов төраға болып сайланған жиын Ресейде болған саяси төңкерістің мәнін, қазақ халқына өз тәуелсіздігіне қол жеткізетін саяси төңкерістің келгендігін, соны халыққа ұқтыруды мақсат етті. Съезді ұйымдастырушылардың бірі Ғұбайдолла Әлібеков те Жаһанша Досмұхамедов секілді Орал реалды әскери училищесінің түлегі болатынды. Қазіргі кезде Жаһанша Досмұхамедов атындағы педагогикалық колледжі. Съезде Ғұбайдолла Әлібеков пен Алпысбай Қалменов Жаһанша Досмұхамедовтың орынбасарлары болып сайланды. Хатшылыққа сайланған Ғаббас Жетпісов, Қайыршы Ахметжанов, Ермұхамед Арғыншиевтер де сол кезде көзі ашық, зиялы қауым өкілдері болатын. 4 күнге созылған съезде мемлекеттік басқару жүйесі, Ресейдегі уақытша үкіметке көзқарас, Бірінші дүниежүзілік соғыс мәселелері, аграрлық мәселелер, Жаһанша мен Қалил Досмұхамедов ұсынған уақытша ережелер бағдарламасы талқыланды. Ел басына күн туған қиын қыстау кезеңде мемлекеттік басқару жүйесін осылайша жария ету қазақ зиялыларын, соның ішінде Оралдағы оқыған қазақтардың өте білімдарлығын, іскерлігін және мемлекет халық үшін жан қиюға дайын болғандығын танытады. Ал уақытша ережелер қазақ автономиясын құрудың алғы шарттары еді. Орынбордағы жалпы қазақ съезі 1917 жылы 21-26 шілдеде өтті. Съезде қаралған негізгі мәселелер: Алаш саяси партиясын құрып, оның бағдарламасын жасау, жер мәселесі,
білім беру, жетісудың ашыққан халықтарына көмек ұйымдастыру, Қытайдағы 83 мың қазақ босқындарын елге қайтару мәселелерін қараған еді. Екінші жалпы қазақ съезі 1917 жылдың 5-13 желтоқсан аралығында Орынбор қаласында өтті. 20 ғасыр басындағы қазақ қайраткерлерінің Алашорда үкіметінің жариялаған съезі болды. Бұл съез Ресейде Қазан төңкерісі болып, большевиктер билікке келгеннен кейінгі тарихи алмағайып кезеңде ұйымдастырылды. Съез шақыру жөнінде комиссия мүшелері Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынов, Елжас Омаров, тағы басқа көптеген алаш қайраткерлері осы съезді өткізуде белсенділік танытты. Қазақстанда кеңес үкіметі екі түрлі жолмен орнады. Бірі бейбіт жолмен, екіншісі қарулы көтеріліс арқылы. 1918-1920 жылдары кеңестік Ресейде орын алған азаматтық соғыс Қазақстанды да қамтыды. Ол іс жүзінде 1917 жылғы Қазан төңкерісінің жалғасы болды. Азамат соғысы жылдарында қарулы күрестің бір жағында Қазан төңкерісі жеңісі нәтижесінде жеңіліс тауып, саяси және экономикалық биліктен айырылған күштер тұрды. Оларға ақш, Англия, Франция, Жапония сияқты мемлекеттер көмектесті. Күрестің екінші жағында Қазан төңкерісі нәтижесінде өкіметті өз қолына алған большевиктер партиясы бастаған күштер тұрды. Олар большевиктік ұрандар мен кеңес үкіметі жариялаған социализм идеяларына сенген жұмысшылар мен шаруалардың айтарлықтай бөлігінен қолдау тапты. Большевиктер мен кеңес үкіметін жақтаушыларды қызылдар деп атаса, оларға қарсы тұрған топты ақтар деп атады. Қазақстандағы азамат соғысының ошақтары негізінен адмирал Колчак бастаған топ және осы жерде Чехословак корпусының басшылығымен болған көтеріліс, кеңестік күштердің көтерілісі, ағылшындардың шабуылы, яғни интервенциялық соғыс және Дутовтың казактары. Міне осылайша 1918-20 жылдары Қазақстан территориясы алмағайып азамат соғысына еніп кетті. Кеңестік үкіметтің азамат соғысы жылдарындағы атқарған істеріне тоқталатын болсақ, азамат соғысы бұл кеңес үкіметіне оңай тиген жоқ. Сонымен қатар жаңадан құрылып отырған әскерде үлкен өзгерістер болды. Дей тұрғанменен осы азамат соғысы жылдарында азық-түлік салғырт енгізілді. Бұл халыққа өте ауыр тиді. Сонымен қорыта айтсақ, Қазақстандағы азамат соғысының ерекшеліктері неде десек, біріншіден, өлкенің экономикалық жағынан артта қалуы, темір жолдар менен жұмысшы табының жеткіліксіз ұйымшылдығының болуы, аумақтағы 4 казак әскерінің болуы, сыртқы шекаралардың жақын маңында майдан шебінің болуы. Міне осының барлығы Қазақстандағы азамат соғысына, соның ішінде қазақ халқына үлкен ауыртпалдығын әкелді.